Қызылорда қаласы номер 11 мектеп лицейінің 8 А сынып оқушысы Әуез Ақбота. Абай Құнанбайұлы, көңілім қайтты достан да дұшпаннан да. Көңілім қайтты достан да дұшпаннан да. Алдамаған кім қалды тірі жанда. Алыс жақын қазақтың бәрін көрдім. Жалғыз жарым болмаса анда-санда. Пайда үшін біреу жолдас бүгін таңда. Ол тұрмас бастан жыға қисайғанда. Мұнан менің қай жерім аяулы деп бірге тұрып қалады бір майданда. Ендігі жұрттың сөзі ұрлық-қарлық, саналы жан көрмедім сөзді ұғарлық. Осы күнде, осы елде дәнемем жоқ, мейір қанып, мәз болып қуанарлық. Байларда мал азығын біле алмай жүр, жаз беріп, күз атып, міне алмай жүр. Сабыртып, күнде ұрлатып, із жоғалтып, ыза менен ыржиып күле алмай жүр. Естілер де ісіне міне алмай жүр, ел азды деп надандар міне алмай жүр. Ала жылан аш қасқыр күпілдетіп, кісі екен деп ұялмай, ұялмай жүр.